Шымкентте коронавирус инфекциясы бойынша ахуал бір қалыпты. Эпидемиологиялық жағдай қалалық әкімдіктің, денсаулық сақтау басқармасы мен тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің бақылауында. Сала мамандары сақтансаң сақ боларсың қағидасын ескеріп, халықтың шоғыр вокзалында жұқпалы індетке қарсы оқу-жаттығу жиынын өткізіп жатыр. Дәл қазір әріптесім Нұрбек Байбосын теміржол бекетінен бізбен тікелей байланысқа шығады. Нұрбек, жаттығу жиыны қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, азамат. Жалпы ең әуелі айта кетейін, Шымкентте коронавирусты инфекция тіркелмеген. Бізге бұл туралы санитарлық эпидемиологиялық қадағалау мамандары мен денсаулық сақтау саласының өкілдері осы мәліметті айта өтті. Ал оқу-жаттығу жиыны осыдан бір сағат бұрын аяқталған болатын тұғын. Мұнда, яғни, іс-шара кезінде анықтау, тасымалдау, тексеру және карантинді ұйымдастыру бойынша іс-қимылдар пысықталды. Айта кетейін, азамат, әуелі мамандар тәж вирусын жұқтырғандарды пойыздан қарсы алды, сосын оларды арнайы бокстарға жайғастырып, стационарлық және қол тепловизорлармен тексерулер жүргізді. Мұндай оқу-жаттығулар жалпы коронавирусты дер кезінде анықтауға және оның таралуын алдын алуға бағытталған, дейді тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылаушы дәрігерлер. Қазір менің қасымда аталған департамент басшысының орынбасары Ғалымжан Мотайұлы тұр. Ғалымжан мырза, енді айта өтсеңіз, жалпы осындай шаралар, осындай жаттығулар қаншалықты нәтиже береді? Жалпы жүргізіліп жатқан мына оқу жаттығулардың барлығы, мына алдын алу шаралары, оның барлығы мына тиісті құзырлы мекемелердің барлығын бірге атқаратын жұмыстардың бәрі пысықталып, және де тіркелген жағдайда өздерінің жұмыстарында оңтайлы жүреді деп, нәтиже береді деп сенеміз. Енді эпидемиолог дәрігерсіз, оны білеміз, жалпы аурудың алғашқы белгілері қалай болады? Көрермен тұрғындарға енді бұл қазір қызықты ғой, соны да бір ауыз айта кетсеңіз. Алғашқы белгілері ол дене қызуының көтерілуі, мына жөтел, жалпы ағзаның әлсіреуі болып табылады. Енді ол мына жалпы мына тұмау және жоғары респираторлық вирусты инфекцияның нағыз клиникалардың бәріне типтес болып өтеді. Сондықтан да қандай да жағдай болмаса да оны симптомдар пайда болғанда дәрігер көмегіне жүгіну керек. Бірінші дәрігерге бару керек дейсіз? Әрине. Ал қаладағы ахуал қазір бақылауда ғой өздері? Жалпы ол күнделікті мониторинг жүргізіліп жатыр. Және де ол мониторинг нәтижелерінің бәрі дер кезінде денсаулық сақтау министрлігіне де беріліп отыр. Жалпы бақыланып, қазіргі жағдай бірқалыпты. Рахмет сұхбатыңызға. Енді көрермендер үшін де айта кетейік, жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше бұл инфекция ауа тамшысы арқылы жұғады. Яғни сау адам науқас адамнан түшкірген кезде, жөтелген кезде және де ыдысын қолданған кезде бұл ауруды қабылдап алуы мүмкін. Қазір барлық шетелден келген азаматтар Шымкенттегі медициналық ұйымдармен бақылауға алынған. Азамат, мендегі ақпарат реті осылай. Сөз сізге, өзіңізде. Рахмет. Қадырлы көрермен, бізден бірге Шымкенттен байланысқа шыққан әріптесім Нұрбек Байбосын болатын.